Сәлем баршаңызға, құрметті біздің қатысушылар. Бізде техникалық ақаулармен мен екінші рет бастап жатырмын біздің тікелей эфирді. Кеш жарық баршаңызға. Мен есімім Түймебаева Шахзада болады. Өзімді таныстыра кетейін тағы да. Мен Назар Education орталығының разговорный сөйлеу тобының мұғалімі боламын. Сіздермен бірге бүгін прямой эфирде бір сағат бойы талқылайтын боламын. Қызықты сұрақтарға жауап беретін боламын. Бізде бүгін септіктердің бір түрін талқылайтын боламыз. Сонда бір группада төрт апаймен жоқ, бір группада емес, олай емес. Сіздермен барлық мұғалімдер жұмыс жасайтын болады бірге. Сіздер кино талқылайсыздар жеке басқа мұғаліммен, грамматика басқа мұғаліммен талқылайсыздар, сөйлеу тобында, разговорында басқа мұғаліммен талдайсыздар. Сол сияқты сіздермен үш мұғалім жұмыс жасайтын болады. Сондықтан біздің топтарда көбінесе қызықты бір жайттардың бірі, ол сіздер өздеріңізге достар табасыздар, орысша сөйлесетін. Бізде даже, мысалы, курс аяқтаған оқушылар соңында бір-бірімен жақсы араласып, бірге қосылып, топтар ашып, кейін орысша топтар, тек қана орысша бір-бірімен сөйлесіп, араласып жатады. Сондықтан, білім ғана емес, өздеріңізге жақсы достар да табасыздар біздің топтарда. Бізде көп курстар, мысалы. Бізде разговорный тобы. Если есть вопросы, задавайте. Сұрақтарыңыз болса, қоя берсеңіздер болады. Жоқ, прямой эфирға қосылмайсыздар, бүгін сұрақтарыңызға жауап беретін боламыз. Мен курс жайында кішкене айта кетейін. Мен жаңағы бастап едім, я кішкене тіл білу жайында, я кішкене мотивация бере кетейін деп едім. Егер де сіздер ойлап жатқан болсаңыздар, тіл не үшін керек, я? Мысалы, орыс тілі осы күнге дейін бізде негізі қазақ тілмен бірдей жүріп келген тіл, я? Нет, только на разговорной речи нельзя участвовать. Орыс тілі қазақ тілмен бірдей бір қатар келген тіл осы күнге дейін, я? Сондықтан бізде көптеген документациялар, я? Іс қағаздар, жұмыста көбінесе бізде соны сұрап ол барлығы сіздерге көмектесуге әрбіріңіз болса, үйреніп, жетілдіріп өздеріңіздің бар орысша тілдеріңізді жақсылап сөйлеп үйренсеңіздер болады. Бізде топтар көп. Я? Мысалы, бізде базовый курс деген бар, продвинутый курс деген бар, с нуля деген бар. Егер балдарыңыз болатын болса, орыс тілін үйреткілеріңіз келсе, для школьников деген курс бар. Для школьников деген курста біз әріптерден бастап, бізде жақсы мұғалімдер бар, олар үйрететін, я? Әріптерден бастап, барлығын үйрететін болады. Егер балдарыңыз да болса, соларды жазсаңыздар болады. Жаңағы мен айта кеткенде, я? Ағырке, сіз орыс тілін мүлдем білмейтін болсаңыз, егер мүлдем ешіңе білмейтін болсаңыз, нуля бастасаңыз болады. Негізі орыс тілі өте қиын тіл деп айтады, бірақ негізі қазақтарға ол оңай туады, өйткені біздің сөздер көбінесе ұқсайды, е? Комментарий өшірейін десем, мен бүгін барлық сұрақтарға жауап беруім керек. Сондықтан сұрақтарыңызды қоя беріңіздер, барлық сұраққа жауап беретін боламын. Мысалы қараңыздар.
орыс тілін біліп кету бірденен ол оңай емес. Я, мысалы, мен өзім бұрыннан білемін, бұрыннан орысша сөйлеймін. Мысалы, балабақшадан бастап десем болады. Балабақшадан бастап мен орыс тілін оқып келемін, осы күнге дейін оқимын, орысша сөйлеймін. Бірақ менде де негізі олар болып жатады. Мысалы, өйткені біз өмірде тек қана қазақша сөйлейміз, дұрыс қой? Тек қана қазақша сөйлегеннен кейін бізге қиындау соғады, сразу орысша сөйлеп кету. Сол үшін сіздерге айтарым, орыс тілін толықтай 100% білу мүмкін емес. Бірақ сіз жан-жақты бәрін білетін адам болғыңыз келсе, дамыған қазіргі заманға сай адам болғыңыз келсе, орыс тілінде сөйлей алуыңыз керек. Сондықтан сіздерді курсқа шақырамыз. Егер сұрақтарыңыз болса, жазсаңыздар болады, барлығына жауап беруге тырысамын. Егер де сіз бірақ орысша білетін болсаңыз, бірақ кішкене қысылатын болсаңыз, сөз қорыңызды қолдана алмайтын болсаңыз, бізде продвинутый курс деген бар, ол жерде сіздің барлығыңызды көбінесе 90% разговорында тұрады. Яғни сіз ол жерде сөйлесіп, үйренесіз, иә, қолданып, сол бар біліміңізді қолданып үйренесіз. Разговорныйды үйретеміз. Бізде жаңағы көп талқылаулар бар, қызықты бір материалдар бар, ол жерде сөйлемейтін адам да сөйлеп кетеді деп айта аламын. Өйткені барлығы бір-бірімен жиналып, достасып жатады, сөйлесіп, иә, қызықты тақырыптар қолданады ол жерде. Сондықтан, егер қызық болып жатса, біздің директке жазсаңыздар болады. Сіздерді міндетті түрде қосып қоямыз топтарымызға. Өзіңізден бірге балалар бірге оқуға бола ма дейді. Жоқ, балдарыңызға арналған бізде отдельный топ бар, яғни ол жерде для школьников деген бар топ, иә. Өйткені, мысалы, ересектер, үлкен кісілер мен кішкентай балдарға қиындау, иә, жаттау. Оларға особый подход нужен. Кішкентай балдарға арналған бізде для школьников деген бар. Ол жерде де өте қызықты материалдар, тақырыптар бар. Ол жерде көбінесе бізге рахмет айтып жатады, иә, сондай топ болғанына. Балдар кішкентай кезден үйренсе, ол оңай. Сондықтан балдарыңыз болса, для школьников деген топқа жаздыртқаныңыз дұрыс. Қазірден олар уже біліп жатады. Для школьников бітірген кішкентай бала уже сөйлеп шығады орысша. Так, мен орысша мен қазақшаны араластырып сөйлеймін. Мен айтқандай, жаңағы орысша мен қазақша сөйлеу біздің күнделікті өміріміз қалыптасып кеткен, иә, күнделікті жағдай. Сондықтан ол үшін бір уақыт арнауыңыз керек, жаңағы бір жарым ай деп айтып жатамыз ғой алтапта, иә. Соның ішінде сіз өзіңіздің уақытыңызды арнап тек қана орысша сөйлеп жүруіңіз керек. Сол кезде сізде жақсы нәтиже болады. Қатысып жатсаңыздар, міндетті түрде сіздерде нәтиже болады. Тез құрап сөйлесе алмаймын, орысшадан қазақшаға жақсы перевод жасай алмаймын. Ол үшін сөздік қорыңызды байыту керек міндетті түрде. Орысша кітаптар оқыған дұрыс, орысша фильмдер қараған дұрыс. Өйткені фильмдер көрген кезде сіз оларды жаттауға тырысасыз, иә, дұрыс сөйлемдерді естисіз, құлағыңызға үйреншікті жағдай болып қалады. Сол кезде сіз жаңағы жаттап алған сөзіңізді қайталағанның өзінен де жақсы нәтиже болады. Фильм қарағанда, кітап оқығанда да тіліңіз үйреніп кетеді орысша сөйлеуге. Сондықтан орысша сөйлеп жаңағы неғылу үшін міндетті түрде орысша кітаптар, орысша фильмдер қарау керек. Мен сіздермен бүгін септіктер талқылайтын боламын. Қараңыздар. Бізде орыс тілінде 6 септік болады, иә? 6 падежей. Барлығымыз білетіндей, так. Мен сіз білеміз, иә? 16 падежей у нас есть. Правильно? 16, говорю, я здесь прочитала 16. Бізде 6 падеж бар, 6 септік бар. Именительный падеж, қарасаңыздар мына жақта. Родительный падеж, дательный падеж, винительный, творительный и предложный. Бүгін біздің талқылайтын септігіміз ол дательный падеж. Мына суретке назар аударсаңыздар, дательный падеж ол біздің қазақ тіліндегі барыс септігімен өте ұқсас, сұрақтары да бірдей. Барыс септік, иә, орыс тілінде ол дательный падеж. Дательный падеж деген кезде сразу қараңыздар, дательный падеж.
Дать деген сөзді қолдансаңыз, дұрыс сұрақ қоя аласыз. Дать кому, дать чему деген сұрақтарға жауап береді. Көбісі сұрап жатады, сеп, жаңа падеждер не үшін, грамматика қызық емес деп, егер сіз грамматиканы дұрыс қосымшаларды қоса алмасаңыз, орыс тілін меңгеріп алу өте қиын болады. Сіз біріншіден сол қосымшаларды жаңа орыс тіліндегін біліп алуыңыз керек, қалай жалғау керек екен, иә? Қараңыз, дательный падеж, кому, чему. Также можно использовать вопросы куда, где. Яғни куда, қайда, неге деген сұрақтарға. Барыс септігі кімге, неге деген сұраққа жауап береді, иә? Сол үшін кому, чему деген сұрақтар болады дательный падежда. Қараңыздар. К кому, иә? Мысалы, астында мына жақта көрініп тұр. К кому. К маме, например, я иду куда? Домой. Разговариваю по чему? По телефону. Байхасаңыздар көбінесе у-ю деген қосымшалар қосылып тұр, я? Келесіге қарасаңыздар. Мына суретке қарасаңыздар, мына жерде сұрақтары жазылып тұр, я? Кому, чему, дать. Я предлоги. Предлоги деген, мысалы, предлоги дегеннен бізде көбісі шатасады. Предлоги жаңағы бізде сөз алдында қолданады предлогтар. Мысалы, қазақ тілінде ондай қиындықтар тумайды, я? Орыс тілінде предлоги, пристаки, қосымша жаңағы окончаниялар деген көп адамдарда сондай сұрақтар туындап жатады. Дательный падежде, мысалы, к немесе по предлогын көрсеңіз, сразу уже біліп тұрасыз, я? Дательный падеж. К чему, к кому, по чему, по кому. Например, скучаю по маме. Скучаю по брату. Скучаю по сестре. Я? Потом, дать кому? Сестре. Жаңағы к деген қосымша, бізе к деген предлогтың қай жағдайда қолданатын айта кетсем. Приблизиться, например, приблизиться к кому? К маме. Я? Приблизиться к чему? К стене. Жаңағы бізде склонение деген бар. Орыс тілінде бізде склонение деген түсінік бар. Склонение деген это изменение имен существительных и их окончаний. То есть қосымшаларының өзгеруін біз склонение деп айтамыз. Қараңыздар, бірінші склонение е деген қосымшаға аяқталады. Екінші склонение у немесе ю. Үшінші склонение и. Я? Әрі қарай жалғастырамыз. Келесі осыған қарасаңыздар, мына жақта сұрақтары белгіленіп тұр, иә, предлогтары. Және де к, по деген предлогтан бөлек, благодаря деген предлогты да қолданып жатамыз. Благодаря. Благодаря чему? Благодаря кому? Жаңағы роль в предложении деген ол қалай? Мысалы, сөйлемнің ішінде бізде подлежащие, сказуемые, олар главные члены. Яғни, подлежащие кто, что деген сұраққа жауап береді, сказуемые что делает, что сделает деген сұрақтарға жауап береді. Яғни, ол етістік боп келеді көбінесе. Оларды біз главные члены предложения деп айтамыз. Второстепенные члены деген ол дополнение, жаңағы обстоятельства деген солар болады. Мысалы, бұл второстепенный член. Яғни, ол басты іс-әрекетті, немесе басты затты білдірмейді. Мынау қосымшаларды, жаңағы окончание дегенді жаттап алуға тырысыңыздар, иә? Қараңыздар, окончание. Бірінші склонениеда е, екінші склонениеда у, ю, үшінші склонениеда и. Мысалдар келтірсек, астына сөздер жазыңыздар, мысалы қараңыздар, қазір астына сөздер жазыңыздар, кез келген ойыңыздағы бар сөзді жазсаңыздар, бірге біз оны осы дательный падежға аударатын боламыз.
прямой эфирді біз жаңағы историяға, сторис деп айтамыз ғой, иә? Сол жерге біз салып қоямыз. Алдын ала осы парақшаға жазып қоямыз. Nazar Education осы парақшада біздің неге өтсеңіз, басты парақшамызға сол жерде осы сақталып тұрады, көрсеңіздер болады. Мысалы, Азамат стол деді, иә? Столды қалай өзгертеміз? Дательный падеж. Чему деген сұраққа жауап береді, иә? Чему? Столу. Иә? Көріп тұрсыздар, жаңағы у деген қосымша қосылып тұр. Мысалы, приближение, да? Дать чему? Приближению болады. Ю деген қосымша қосылып тұр. Лампа. Лампа ол женский род. Я байқасаңыз. Женский род және мужской родтың қосымшалары қаша өзгереді. Мысалы, приближение ол средний род. Лампа ол женский род. Женский родтың қосымшасы е болады. Дать чему? Лампе. Хорошо? Потом, сказать деген ол етістік, ол падежбен, падежлері болмайды етістіктің. Тек қана имя существительное, яғни зат есімнің. Осы жерде талқылайтын боламыз. Тағы да қандай сөздеріңіз? Дом. Дать чему? Дом. Дать чему? Дому. Тетрадь. Дать чему? Тетради. Книга. Дать чему? Книге. Я жаңағы женский род ағайықталып тұр, е деген қосымшамен қосылады. Я словарь. Дать чему? Словари. Осылай өзгеретін болады. Свет. Дать чему? Свету. У деген у жаңағы, ю деген қосымшалар. Телефон мужской род, яғни дать чему телефону болады. Мяч мужской род, дать мячу. Хорошо? Келесі мынаға дать чему машине болады. Женский род е деген қосымша қосылады. Мына жерде қараңыздар, примерлер келтірілген, иә? Дательный падеж. Говоришь кому о получателе? Она пишет смс кому? Мужу. Дательный падеж болады, иә? Жаңа қазақша аудармасы кімге ғой, иә? Кімге және неге? Кімге? Күйеуіме, мысалы, иә? Ол болады. Мужу. Я купила конфеты кому? Подруге. Мама болады. Маме. Хорошо, кому? Дать кому? Кімге беремін? Смотрите, многие ошибаются, көбісі, я жаңа мама деген сөзден, яғат, дать маму емес, мамамды беремін деген мағына береді, дать маму. А мама-мама беремін деген, дать маме болады. Кейін, келесі, я подъехал к кафе, деп жазылған, я? Я подъехал куда, либо к чему, к кафе болады. Егер де толықтай осылай осы падеждерді білгілеріңіз келсе, сіздерге қызықты болатын болса, біздің курсқа жазылсаңыздар, сіздермен әр сіздердің мысалдарыңызды, әр сіздердің сұрақтарыңызды талқылайтын боламыз. Сондықтан, егер де көп ойланып жүрген болсаңыздар, біздің курсқа жазылып, көп деген білімді багаждарыңызды толтырсаңыздар болады. Білім ешқашан сіздерді тастап кетпейді. Айтады ғой, мысалы, күшті бір бизнесмен кісі өзінің интервьюында айтыпты. Мені дейді, көп жұмыс жасадым, бірақ мені жұмыстарым, жаңа бизнестарым барлығы тастап кетті дейді. Бірақ менмен қалған ең асыл заттардың бірі, ең қымбат заттардың бірі ол менің білімім дейді. Ол русский язык болса да, басқа тіл болса да, бізде көп қой тілдер жаңа Nazar Education. Қай тіл болса да, ешқашан ақшаңызды білімге бай қиюға сақтамаңыздар, қимаңыздар. Қиып жаңа қимаңыздар деп, қиыңыздар жаңағы. Өйткені білім ол ең маңызды нәрсе. Білім ешқашан сізді тастамайды, білім әрқашан өзіңізбен жүреді. Сіз қазір орыс тілін меңгеріп алсаңыз, кейін сіздерге өте оңай болады. Мен сіздерге кішкене жаңағы мотивация болсын деп, кішкене айта кетсем. Күшті бір жұмысқа орналасайын деп жатырсыз, иә? Өздеріңізге елестетіңіздер. Бірақ сіз ол жерде жаңағы білмейсіз, иә, талаптарын бірінде. Сіз ертең келіңіз, біз сізді интервью аламыз, орыс тілін білуіңіз керек деп айтса,
бірақ сіз орыс тілін білмесеңіз, қандай жағдайда боласыз? Мен сол осы күнге дейін түкте ұқпадым, дейді қаламқас. Қаламқас, қазақ тілінде біріне ұқсас дательный падеж талқыладық. Дательный падеж ол барыс септігіне ұқсас. Яғни, кімге, неге деген сұрақтарға жауап береді. Кому, чему. Жаңа біз әр сөзді талқыладық. Кім, қандай сөз қалай өзгеретін. Женский род, е деген қосымшалар алып тұр. Мужской род, о, ю деген қосымшалар алып тұр. Соның барлығын жаттап алуға сұрақтарға жауап беретін. Міне, кому, чему деген сұрақтарға жауап береді. Мысалы, жаңа книга дедік, кімге, кітапқа деген сұрақ. Кітапқа деген сөз книге болып өзгереді. Соны жаттап алуға тырысыңыздар. Барлығыңызға кеш жары. Рахмет. Жаңағы мотивация жайында, жаңа айтып жатқан едім. Сондай бір ең күшті бір жұмысқа тұрайын деп жатқан кезде, күшті бір жұмысқа тұрайын деп жатқан кезде, сол жерде сіздің орыс тіліңізді толық меңгеруіңіз деген талап болатын болса, қандай жағдайда боласыз? Не үшін мен осы күнге дейін сол тілді біліп алмадым деп. Сондықтан мен сіздерге айтарым, орыс тілін қазақ тілінде, Қазақстанда өте керек тіл ол. Мен өзімнің тәжірибемде де бар ол. Мен енді бұрыннан оқығаннан кейін маған оңай. А егер сіздер бұрыннан сөйлемеген болсаңыздар, бұрыннан орыс тілінде оқымаған болсаңыздар, қазірден бастап қазір біздің мысалы парақшаға жазылғансыздар ғой, яғни сіздерге орыс тілі қызықты деген мақсатпен, сол үшін ғана жазылдыңыздар. Орысшаға қызығамын дейді. Жұлдыз, ол өте жақсы нәрсе, сіз қызыққаныңыз. Адам ешқашан бір орында тұрмау керек. Орысша айта кетейін. Айтады ғой, если хотите оставаться всегда молодой, әрқашан да жас болып қалғыңыз келсе, сіз әрқашан оқуыңыз керек. Мозговые клетки должны работать. Ми жасушаларын барлығы жұмыс жасау керек. Сол кезде сіз мәңгі жас болып қаласыз. Моля жаңағы, мен үйреніп кете аласыз. Неге? Сіз өзіңізге сенімді болыңыз керек. Біріншіден, өзіне сенімді адам ғана көп нәтижеге жете алады. Бұл Қазақстанда бір-екі адам ғана сөйлей алса, орысшаны сөйлеуге ойланатын едік. Ол екеуі ғана ғой енді олар. Бәрінің ішінде, қанша миллионның ішінде сол екеуі ғана, енді ол қиын нәрсе шығар деп. Көбісі біледі орыс тілін. Яғни, сіз де біле аласыз оны. Сізге де оңай болады. Минар, здравствуйте. Бүгінгі біздің жаңағы дательный падежді талқылаған болатын. Біз көбісі сұрақтар қойды, сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Мен барлығына жауап беруге тырысамын. Дательный падеж жаңағы қарап тұрсаңыздар, жаңағы кому, чему деген сұрақтарға жауап береді. Женский мен мужской родқа бізде көп прямой эфирлер сақталды. Бізде предлоги қараңыз. Предлоги деген зат есімнің алдында тұратын жаңағы сөз алды. Мағынасы көп. Олардың түрлері де көп. Соның бір түрі дательный падежде қолданатын предлог. Жаңа к және по деген предлогтар. К деген қандай мағына береді? Бір затқа жаңағы бара жатқандағы. Мысалы, к чему? К столу. Столғасы жақындап бара жатырсыз. Сол кезде столғасы жақындап бара жатырсыз. Яғни, сіз сол бетке қарай жүріп жатырсыз. Сол нәрсеге қарай деген мағынан береді. К столу. По деген. По деген ол бірдеңенің үстінде. Мысалы, столдың үстінен жүріп баратыр деген, хожу по столу деген мағына береді. Кәміне деген ол маған қарай. Яғни, к-ко деген ол бір затқа қарай бара жатқан бір бағдарды беретін предлогтың бірі. К-вам деген, қараңыз, ол сіздерге бара жатыр. Кәміне ол маған қарай. Жаңа айтқанда, кімен по. По деген почему? Бірденгенің үстімен, бірденгенің үстінде. Мысалы, по столу жаңа айтқанда, столдың үстімен. Сондай мағына береді. Одан кейін қараңыздар, по телефону деген бар. Неге біз по к телефону деген ол подойди к телефону. Телефонға жақында кел, яғни сіз бара жатсыз сол бір бағдарға. А по телефону
уже сіз сонымен тұрсыз. Сол телефонның связінің үстінде. Иә? По телефону жаңа мен айтқандай, по столу, потом. Под столом деген ол столдың астында деген мағына береді. Столдың астында деген по ол басқаша. По жаңағы айтып атқаным, по телефону, по жаңағы, по телевизору. Телевизордың ішінде не көрсіп атыр? Телевизордың сол сәтте не көрсіп атыр? По телевизору сейчас показывают новости. Я? Одан кейін, по новостям. По новостям я узнала. То есть біз сол жаңалықтардан білдік. Яғни сол волнада, сол жерде болып жатқан іс-әрекет. Көпірге дейін дейсіз ба? Мысалы, по мосту, көпірдің үстімен кетіп баратқан болсаңыз, по мосту деп айтасыз. До деген бар. До моста и после моста жаңағы дейін кейін. Я прямой эфир сақталатын болады, сақталады. Я баршаңызға сәлем. Жаңағы мына дательный падежге сіздердің сұрақтарыңыз бар ма? Жаңа барыс септігінде. Ербол Абдулла. Қолдан келмейтін нәрсе жоқ. Өзіңізге сенімді болыңыз. Үйреніп жатқан қаншама адам бар. Рахметін айтып жатқан қаншама адам бар. Сіз де сол адамдардың қатарында болуыңызға тілектеспін. Егер сізде жақсы бір мақсат болса, орыс тілін жаттаймын деген, біздің сабаққа қатыссаңыз болады. Бір жарым айда қаншама достарыңыз болады. Қаншама орта бізде сізде пайда болады. Мұғалімдеріңіз болады, сізбен күнімен жұмыс жасайтын. Өзіңіздің сұрақтарыңызды қойып, әрбір сұраққа жауап алатын боласыз. Сондықтан сенімдірек болыңыз өзіңізге, міндетті түрде жазылуға тырысыңыз. Бір орында қалып қоймаңыздар. Дамыңыздар, алға қарай ұмтылыңыздар. Көп нәрсені білетін болыңыздар, сұрақ қойыңыздар. Біле білген ол өте маңызды. Керекті дүние. Мен сіздерге бір кішігірім мотивация бере кетейін. Былай айтып жатады. Сұрамағаннан қорқ деп, ізденбегеннен қорқ деп айтып жатады. Иә? Көбінесе сөйтіп айтып жатады мысалы. Сондықтан бір орында тұрмаңыздар, сұраныңыздар, ізденіңіздер, оқыңыздар, көп деген білімдер алуға тырысыңыздар. Ешқашан бір орында қалып қоймаңыздар. Сұрақ қоймаған адам ешқашан үйренбейді. Сұрақ қойып үйренулеріңіз керек, міндетті түрде. Сұрақ қоймасаңыздар қайдан білесіздер? Мысалы, сұрақ қойып, қызығып жатсаңыздар, ол міндетті түрде жақсы бір нәтиже болатын болады. Курс жайында сұрақтарыңыз бар ма? Сіздерді мазалап жүрген, қандай да бір сұрақ болатын болса, қойсаңыздар. Қандай сұрақ жаңағы білмей жүрсіген едіңіздер? Соған жауап бере кетейін. Сұрақ қойсаңыздар, жауабын алатын боласыздар. Уже первой неделе у меня результат 93%. Это нормально? Это очень хорошо. Это очень даже хорошо, когда у вас есть такой хороший результат. Септікті дейсіз ба? Жаңағы дательный падеж. Жайында мен эфирді сақтайтын боламын. Міндетті түрде қарап шығыңыздар. Ішінде жаңағы барлық сұрақтарға мен жауап берген, мысалдар келтірілген. Соларды біз прямой эфир сақталады осы парақшада. Бар септігінен бастаған себебіміз, одан алдыңғы эфирлерді біз басқа септіктерді өткен біз. Қарасаңыздар болады, барлығы сақталған. Нұрбипі, жаңа мен эфирдің басында айтқан болатынмын. Қараңыздар, біз орыс тілін толықтай 100%-ға білуге міндетті емеспіз. Өйткені орыс тілі біздің ана тіліміз емес. Қазақ тілін білмесеңіз, ұялуыңыз керек. Иә, орыс тілін мүлдем білмеуге ұялудың қажеті жоқ. Бірақ орыс тілінде сөйлей алу ол біздің міндетіміз. Өйткені сіз бір орында қалмай, ары қарай дамығыңыз келетін болса, ол міндетті түрде сізге білу керек болатын. Барыс септігі дательный падеж жаңа мен айтып кеткен болатынмын. Порядковый числительный айтуды қиналам.
жылдарды дейсіз ба, лет, год болады. Мысалы, қараңыздар, жылдар, жасты айтуға, мысалы, мына жата болуға тырысыңыздар, қараңыздар. 20-дан кейін 1, 2, 3, 4 деген сандар қосылатын болса, год болады. Например, 21 год, 22 года, 23 года, 24 года, но 25 лет болады. Хорошо? Барлық сандарда солай қосылады. Мәтіндерді оқимын, түсінем, бірақ мазмұндай алмаймын. Қандай кеңес бересіз? Оқимын, түсінем дейсіз ба? Ол үшін сізге память нужно улучшать. Память как мы улучшаем? Пересказами. Яғни сіз не оқысаңыз да, кітап оқысаңыз да, фильм қарасаңыз да, өзіңіздің ойыңызбен бөлісуге тырысыңыз. Жаныңыздағы адамдармен бөлісуге тырысыңыз. Айтып, е, жаңағы дұрыс айтсаңыз да, дұрыс емес айтсаңыз да, сөйлеуге тырысыңыз. Хорошо? Орша жаңа кішкене ғана оқысаңыз да, соны айтып беріңіз. Не түсіндіңіз, не қалды ойыңызда, соны айтсаңыз, уже сіздің памятіңіз жақсара бастайды. Еще біз өзіміздің студенттерге жаңағы жаңылтпаштар жаттауға кеңес береміз. Жаңағы стихи, өлең оқуға, жаттауға, оның барлығы сіздің жаңағы памятіңізді жақсартады. Саламатсыздар ма? Ирин ватырмын, айран түсінгенше қиналамын, дейсіз ба? Сізге жеке жұмыс жасаған дұрыс сияқты, онда егер ұлтыңыз басқаша болады, сізге өте қатты қиналатын болса, бізде индивидуальный деген курс бар. Ол жерде өзіңіздің жаңағы сұрақтарыңызды қойып, жаймен асықпай үйренуге болады. Егер сіз барлық топтармен қосылып оқу сізге қиындау болатын шығар, егер қазақ болмасаңыз. Жоқ, 14 лет болады. Мен айттым ғой, 20-дан кейінгі сандарға. 11 лет, 12, 13 лет, 14 лет болады. Егер 20-дан кейінгі сандарға 1, 2, 3, 4 деген сандар қосылатын болса, год болады, қалған бәрлігі лет болады. Орша түсінем, оқысам қазақша, орша оқысам қазақша айтып берем. Орша түсіну, я, көбісінде осындай бізде кішігірім жаңа проблема дейміз ба, я, көбісінде сондай болып жатады. Өйткені біз қысыламыз, я, дұрыс емес айтып қойсам деген комплекс бар бізде, я, комплекс болған ол нормально. Когда есть комплекс, адам өзі тырсады ол комплексті жоюға, а егер ол комплексті жоюға тырспасаңыз, ештеңе істемесеңіз, сізде ешқандай нәтиже болмайды. Сондықтан сіздерден сұрарым, ешқашан ұялмаңыздар. Сіздер өздеріңізді ана тілдеріңізді білмей отқан жоқсыздар. Ол орыс тілі. Айтыңыздар, сөйлеңіздер. Егер ары қарай біліміңізді дамытқаныңыз келсе, курсқа жазылуға тырысыңыздар. Ол жерде сіз еркін сөйлеуді біріншіден үйренесіз, қысылмауды үйренесіз. Индивидуальный қанша, ол жайында ақпаратты сіз жаңағы біздің дайректке жазсаңыз ала алатын боласыздар. Жаңағы сағат 11:20 қалай айтылады? 20 минут 12-го деп айтасыз. Келесі уақыт айтасыз, 12, я, 11-ден кейін. 20 минут 12-го. Саламатсыздар ма? 1978 год деп айтасыз. 1978 год. Год жаңағы айтқандай, біздің курс осы парақшада, біздің Мадина, біздің дайректке жазсаңыз, я, мен курс жайында ақпарат алайын деп едім, деп сол жерге жазсаңыз, сізге барлық менеджерлер жауап беретін болады. Сіз барлық өзіңізге керекті сұрақтарға жауап ала аласыз. Я, осы топта жаңағы дайректке жазсаңыз болғаны. Саламатсыздар ма? Біз бүгін батыс септігін талқыладық. Дательный падеж. Батыс септігі емес, дательный падеж. Негізі батыс септігіне өте қатты ұқсайды. Оның сұрақтары кому, чему. Ол предлог к, по деген предлог көретін болсаңыз, сразу сіз дательный падеж деп қарасаңыздар болады. К, по-дан бөлек бізде благодаря дегенде предлог бар, оны да қолдансаңыздар болады. Сразу оны көресіздер ма? Сразу дательный падеж. Значит, окончаниялар қараңыз. Мысалы, мама женский род, я, сестра женский род. Кому? Маме, сестре. Бірінші склонение е деген қосымша тұр, я. Женский род е деген қосымшаға өзгереді. Значит, ол дательный падеж. Одан кейін мужской родты алайық. Мужской родта сөздер көп. Мысалы, я, отец.
брат. Отец брат дегендерді дательный падежде кімге неге, я сұрақ, кому, чему, кому, брату, у деген қосымша болады. Кому, отцу болады, я, у деген қосымша қосылып тұр. Және де, мысалы, словарь деген, мягкий знак аяқталып тұр, я, моя словарь. Жаңағы, мысалы, словарь деген менің мысалым болған тұн. Я словари болып өзгереді, жаңа мягкий знак болатын словарь, я соңында. Жаңағы словарь соңында қосымшасы и болып өзгереді, словари болып. Ол үшінші склонениеге жатады. Да, эфир будет сохраняться, конечно. 1988, ол болады 1988. Словаря емес. Да чему? Словарю болып өзгереді, я? Бізде на жақта қатты қараңғы болып кетті. Сондықтан кішкене фонда. Мен сіздерге жақсы көрініп жатырмын ба? Енді қараңыздар. Словаря деген сөз жоқ. Словари. Словарю. Бізге мужской род пен женский родта айырмашылықтарын бізге прямой эфир болған негізі. Қарасаңыздар болады, IGTV-да бізге прямой эфирлер сақталған. IGTV деген кнопка бар, өз айналып тұратын біздің парақшада. Сол жерді бассаңыз, думайлық, смайлик сияқты. Астында көп деген сондай тақырыптар бар. Мужской род, женский родқа арналған бізге прямой эфирлер бар. Соны көрсеңіздер болады. Өте түсінікті қылып түсіндірген. Жақсылап қарап шығуға тырысыңдар. Негізі, қазақ тілінде ғана сөйлейтін адамдарға орысшаға келгенде сразу мужской род пен женский родта проблема болады. Я негізі көбінесе. Мужской род в основном ол согласные буквыға аяқталатын сөздер болады. Мысалы, мой дом, я? Мой сын, мой отец, мой папа, мой дедушка, мой стол, мой стул. Жаңағы мужской родтар. Олардың өзгеретіні дательный падежде. У-ю деген қосымша қосылады. Например, кому дать? Моему отцу. Дать чему? Столу. Бұл өзгереді. Осы екі сұрақты жаттасаңыздар, болды сіз уже қосымшаларды қосыла аласыздар. Рахмет баршаңызға. Окончаниялар жаттап алыңыздар, я? Окончания жаңағы женский род болады, мысалы, маме, е деген қосымшамен, мужской родта у-ю деген қосылып тұр, я? Средний род болады, мысалы, окно, о деген қосымшаға қосылып тұр, я? Ол средний род, о немесе е деген қосымшаға айықталатын сөздер средний родқа жатады. Например, дать чему, окну болады, хорошо? Словари деген «что?» Словари, я? Егер словари деген сөз келетін болса, мысалы, көпше түрде болып тұр, я? Дать чему? Словарю, я? Көпше түрде словари деген өзгереді. Словарям, например. Базовый курстан кейін, я, еркін сөйлеп жатады, көбінесе бізде. Бірінші кезекте базовыйдан өткен кісілер еркін сөйлеуді үйренеді. Еркін деген ол сразу сөйлеп кету емес, қысылмай сөйлеуді үйренеді. Өйткені сіз ортада боласыз ғой, бір ортада қаншама адаммен танысасыз, қысылмай сөйлеуді үйренесіз. Дұрыс па, дұрыс емес па, сөйлей беру керек, ұялмау керек, қысылмау керек. Қысылсаңыз ешқашан үйренбейсіз. На ошибках учатся, дейді ғой, жаңа ошибка жасап, сол жерде сіздің қатеңізді турлап, біз сіз үйреніп кетесіз. Орыс тілін өзіңізге байланысты. Егер сіз орыс тілін кішкене білетін болсаңыздар, мысалы, уже бастапқы сіздердің жаңағы деңгейлеріңіз болатын болса, біріне мен ақ үйреніп кетуге болады. Хорошо? Ой, мен кейіп кеттім ба? Жаңа дательный падеж деген. Мм.
бізде жаңағы айттым иә, с нуля деген бар, мүлдем білмейтін болсаңыз. Екіншісі для школьников деген бар, базовый курс деген бар иә. Одан кейін продвинутый, углубленный деген курс бар. Орысша кішкене уже білсеңіз, сол курсқа жазылсаңыз болады. Дальше ары қарай өзіңізді дамытуға. Және де Инди Булады, конечно. Қарапайым қыз. Келесі сұрақтарыңыз болса, бізде қазір қатемді түзейм. Всем привет! Түрде түзейміз, бәрін үйрететін боламыз. Жанағы... You деген жаңағы сұрап жатыр, иә? Кім сұрап? You. Дать чему деген бар ғой, сұрақ. Дать чему. Словарю. Болып өзгереді. Хорошо? Айтулхан, міндетті түрде нәтиже болады. Кішкене тырысып, өзіңізге сенімді болыңыз, көбірек оқыңыз, көбірек сөз жаттаңыз, сізге де нәтиже болады. Бізде жаңағы сұрақты словарю болады, иә? Чему дать словарю. Сөйлейтін группада күнде емес, аптасына 3 рет болады. Бізде сөйлейтін топта аптасына 3 рет қана тапсырмалар беріледі. 3 рет орындайсыз қалған уақытта. Баршаңызға рахмет. Мен қуаныштымын әрқайсыңызбен осылай бөлісіп, сұрақтарыңызға жауап бергеніме. Сіздермен талқылайтын боламыз. Егер сіздерге қызықты тақырыптар болса, бізге жазыңыздар. Сіздерге үйретуге тырысамыз. Прямой эфир сақталады. Көріп, жаттауға тырысыңыздар. Орыс тілін білгілеріңіз келсе, курсқа шақырамыз. Бізде білікті мамандар бар. Сіздерге барынша көмектесуге әрқашан дайынбыз. Сау болыңыздар, кеш жарық. Баршаңызға рахмет.